Сочи сайысына солтүстік Қазақстаннан екі спортшы аттанды. Солардың бірі Роман Креч. 24 жасар конькиші жасөспірімдер арасында жасындай жарқылдаса, бүгінде ересектермен иық тірестіріп, талайдың алдын орап жүр. Сочи ойындары Романның екінші олимпиадасы алғашқы. Қатысқанда жүлдесіз қайтса, осы жолы олжалы оралуды мұрат етіп отыр. Сайысқа аттанған сайыпқыраның жақындарымен кездесіп қайтқан тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы әңгімелейді. Ол 21 жасында алғашқы олимпиада ойындарына қатысып, халықаралық дәрежедегі спорт шебер атанды. 23-де 500 метрді бәрінен бұрын бағындырып, әлем рекордын жаңартты. Осынау жетістіктердің иесі Роман Креч осы мұздан шыққан. Бүгінде мұнда оның жолын 100-дей ізбасары қуып келеді. Мен нравится игры. Қысқы спорт түрлерін жаным сүйет. Хоккейден ел құрамасы сапында өнер көрсетіп, Роман Креч секілді ел мерейін үстем еткім келеді. Николай Зубарев Дмитрий мен Романның алғашқы бапкері. Шәкірттерім бабында енді тек бақтары жанса игі дейді жаттықтырушы. По нашему телевидению будут показывать. Дмитрий Бабенконың сайысын түнгі бірде көрсетеді. Теледидар арқылы қолдап, керек кезінде айтып отырамын. Роман Кречтен де жеңіс күтемін. Баласы бәйгеге шапса, анасы тақым қысады. Романның басты жанкүйері Надежда Креч. Гордость у меня, как у мамы, за сына. Ана ретінде баламды мақтан тұтамын. Сочиде тек осы өңірдің ғана емес, күллі қазақ елінің намысын қорғайды. Сондықтан оның үмітті ақтайтынына кәміл сенемін. Солтүстік қазақстандықтар Сочи ойындарына аттанған ел құрамасын қолдау шарасын өткізді. Жерлестерінің жеңісіне 7-дегі баладан 70-дегі қарияға дейін түгел тілектес. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Руслан Алиев және Дмитрий Рура, Петропавл.